Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде тәулік ақпаратты бағдарламасының түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Гүлбаршын Аққатова. Ұлттық қауіпсіздік комитеті Ақтөбе, Алматы, Атырау облыстары мен Алматы қаласында ат-такфир, уәл-хиджра діни экстремистік ұйымының ұяшықтарын жою мақсатында арнайы операциялар өткізіп жатыр. Бұл туралы комитеттің баспасөз қызметі хабарлайды. 16 адам ұсталған, олардың мекенжайларын тінтіп жатыр. Аталған ұйымның мүшелері тәкпір, кәпірлерді айыптау қағидаларын насихаттайды. Комитеттің мәліметі бойынша Аль-Каида, Даиш лаңкестік ұйымдары да осы идеологияға құрылған. Ат-такфир, уәл-хиджра ұйымының мүшелері Сирия мен Ирактағы лаңкестердің әрекетін құптайды және елдегі конституциялық заңдарға мойын сұнбайды. Бұл ұйым 2014 жылы экстремистік деп танылып, Қазақстанда оның қызметіне тыйым салынған. Ақтөбедегі мұнай ұрлау ісіне қатысы бар деген күдікпен Ішкі істер министрлігі криминалдық полиция департаменті бастығының орынбасары Рахат Аханов ұсталды. Ол бұл қызметке дейін Ақтөбе облыстық Ішкі істер департаменті бастығының орынбасары болды. Маусымдағы лаңкестіктен кейін орнынан алынып, біршама уақыттан соң министрліктегі лауазымға тағайындалған. Жоғары лауазымды шенеунік мұнай ұрлаушыларға көмектескен. Бұл туралы Спутник Ньюс кезет сайты хабарлайды. Аханов Ақтөбеге тергеуге келінген мұнай ұрлаушы топ мүшелері 7 желтоқсанда ұсталған болатын. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлері Ақтөбеде мұнай ұрлығына қатысты іс шеңберінде 8 компанияны тінтіп, құжаттарын тәркіледі. Бұл туралы Тенгриньюс кезет сайты хабарлайды. Кәсіпорын басшылары ұсталмаған. Сонымен қатар қалалық номері 2-ші сот тағы 3 адамды тұтқындауға санкция берді. Олар Тұржанов, Ноғаев және Кунцевич. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін сот 12 адамды тұтқынға алуға санкция берген болатын. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. 5 маусым күні лаңкестер шабуыл жасаған кезде номер 66-55 әскери бөлімінің 2 қызметкері қолына қару алып, атыспады, тығылып қалды. Бүгін Ақтөбе гарнизонының әскери сотында майор Қайырғали Оразжанов пен Қайнарбек Тастанбековке қатысты сот отырысы басталды. Оларға қарулы шабуыл кезінде әскери жарғыны бұзды деген айыппен сотталып жатыр. Қалада 5 маусымдағы лаңкестік оқиғаның зардабымен күрес жұмыстары әлі жүріп жатыр. Бүгін Ақтөбе гарнизонының әскери сотында әскери бөлім майорлары Қайнарбек Тастанбековке қатысты сот отырысы басталды. Оларға қылмыстық кодекстің ішкі қызмет атқарудың немесе гарнизонда патруль болудың жарғылық қағидаларын бұзу бабы бойынша айып тағылып отыр. Мемлекеттік айыптаушы Тұраш Бәкіровтің айтуынша нөмірі 66-55 әскери бөлімнің 2 қызметкері лаңкестер шабуыл жасаған кезде қашып, әжетханаға тығылған. Бас сауғалаған екеу кейін әжетхана ішіндегі терезе арқылы шығып, белгісіз жаққа бет алған. Сотталушы Қайнарбек Тастанбеков бұл уәжбен келіспейді. Мои действия были согласно разработанному алгоритму. Оқиға болған күні мен кезекші бөлімнің жанында болдым. Сигнал берілген соң 3 секундтың ішінде кезекші бөлім ішіне кіріп, жан жаққа хабар жібердім. Сол кезде қарауылды көтеріп, 102-ге телефон шалдым. Арнайы жасақты шақырып, ұлттық ұланның батыс аймақты қолбасшылығына хабар берілді. Бір қарағанда қарауылға хабар берген соң, олар лаңкестер шабуыл жасап, қолды қылмақ болған қару-жарақ қоймасында күзет күшейтілді. Лаңкестер қаруға қол жеткізе алмады, ал мені айыптап отыр. Бәрі түсініксіз, айыптауларға келіспеймін. Іс материалдарына сүйенсек, Тастанбек лаңкесте шабуыл жасаған күні бөлімде кезекші, ал Оразжанов оның көмекшісі болған. Штабқа хабар беру олардың тікелей міндеті, бірақ олар бұл қызметін ұмытып қаша жөнелген. Мемлекеттік айыптаушының айтуынша, қарабастың қамын ойлаған әскери қызметкерлердің ісінен қатардағы жауынгер Сапар Доспол майор Даниэль Майлыбаев оққа ұшқан. Іс 14 томнан тұрады. Бүгін алғашқы куәгерлерден жауап алынды. 2 майорды 2 адвокат қорғап жатыр. Олар ешқайда кетпеу туралы қолхатпен бостандықта жүр. Егер тағылған айып дәлелденсе, қос майор 5 жылға бас бостандықтарынан айырылуы мүмкін. Алтынай Сағындықова, Әлімжан Молдабеков, тәулік.
Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Кеше Астанада Қазақ автожол республикалық мемлекеттік кәсіпорнының бас директоры Серікжан Мұқашев пен орынбасары және есеп комитетінің бас мемлекеттік аудиторлары ұсталған болатын. Интерфакс Қазақстан агенттігінің хабарлауынша, Қазақ автожол кәсіпорнының басшылары 16 миллион теңге пара берді деген күдікпен қамалған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы бюроның мәліметінше, бұл ақшаны мекеменің облыстардағы филиалдардың басшылары жинап берген. Бұл ақшаны аудиторлар жол мамандарынан бюджет қаражатын мақсатсыз жұмсағандарын жасыру үшін сұраған. Бүгін біздің тілшілеріміз мекеменің облыстық филиалына барып, басшысын орнынан таппады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің мәліметі бойынша 16 миллион теңгені мекеменің барлық облыстық филиалдарының жетекшілері жинаған. Осылайша Қазақ автожол кәсіпорнының бас директоры мен орынбасары, бас есепшісі, екі бөлімше жетекшісі және облыстық филиалдардың басшылары ұсталды. Қазақ автожол республикалық мемлекеттік кәсіпорны облыстық филиалының директоры Әкімжан Өтемұратов. Ол бүгін жұмыс орнында болмай шықты. Хатшының айтуынша, ол Елордаға іссапармен кетіпті. Ол кісі жоқ, командировкаде арсына айтты. Қашан болады белгісіз. Кеше жұмыста болды, бүгін жоқ. Қазір пара берушілер мен пара алушылар Астанадағы уақытша ұстау қапасында отыр, тергеу жалғасып жатыр. Ал Қазақ автожол республикалық мемлекеттік кәсіпорнының тапсырыс берушісі, тең дәрежеде қызмет қылатын Қаз автожол компаниясының басшылығы жемқорлық дауының ортасында қалған әріптестеріне сырттай жанашыр. Көптен бері жұмыс істейтін бала зиялы азамат Мұқашев мырза. Ал ондай жағдайға қалай барған, кім оны ондайға итермелеген білмеймін енді. Өзім әріптестеріме де жаным ашып тұр. Өте жақсы жұмыс істейтін азаматтар бәрі жол саласында көп жылдан бері келатыр. Енді өз қаражаттарынан шамалап көмек берген болып жатса, ол енді налдейді, ерлік дей ма, көмек дей ма, олар өздері біледі. Енді өзін, ал үкіметтің затына қол салған болса, онда олар енді түсініксіз жағдай онда. Қазақ автожол кәсіпорнының бас директоры Серікжан Мұқашев 2004-2005 жылдары Ақтөбе қаласының әкімі болып қызмет атқарды. Кейін облыс әкімінің орынбасары, мәжіліс депутаты болды. Әсел Салимова, Алексей Оразов, Тәулік. Жол саласындағы шенеуніктер жемқорлық шырмауына түскенімен таш жолдарда қозғалыс тоқтаған жоқ. Ақтөбедегі халықаралық және республикалық маңызы бар жолдар ашық. Соңғы екі айда жауған қардан көлік жолдарын аршуға Қазавтожол акционерлік қоғамы толықтай кіріскен. 76 бірлік техника жұмылдырылған, жолға жауапты мамандар қысты күні көлік жүргізушілеріне аса сақ болуды ескертеді. Өңірде халықаралық және республикалық маңызы бар көлік жолдары 1900 шақырымға жуықтайды. Олардың ең ұзыны Батыс Еуропа, Батыс Қытай транзиттік дәлізі. Облыс бойынша республикалық маңызы бар жолдарды қардан тазартуға Қазавтожол және Ивет Эко кәсіпорындары жауапты. Қазір Қазавтожол ұлттық компания акционерлік қоғамының 76 бірлік техникасы жұмысқа кірісіп кеткен. Мекеме мемлекеттік бюджеттен бөлінген 3 миллиард теңгеге тағы 15 техника сатып алған. Арасында қыстың өзі бір қатаң болайын деп тұр. Мына кеше қараша айында, мына желтоқсан айында көп қартысып, өзінің енді кедергілігін жасайтын түрі бар. Енді негізі осы қысында нағыз қызығын енді ертең ақпан айындарында, наурыз айындарында көреміз. Сол кездерде кәдімгі қар жиналып, мына жолдың бойындағы бөгеттер, резервтеріміз біздің жаңа бәрі бітелгеннен кезде, сосын қар деген жолдың өзін жаба бастайды. Соған біздер енді өзімізше әрекет жасап жатырмыз. Қазавтожолдың облыстық филиалының директоры Бағлан Баймағанбетовтің айтуынша, қар басып көліктердің жүруін қиындататын жолдар Әйтеке би, Қарғалы және Храмтау аудандарының аумағында. Жауапты мекеме көктайғақ болған жағдайда тұз, құм секілді инертті материалдарды себуге дайын. Бірнеше жолда қарды ұстап қалатын қалқандар салынып жатыр. Дегенмен қыс басталғалы көліктердің жолдан шығып кету, жолаушы автобустарының бұзылуы секілді жағдайлар тіркелген. Мамандардың айтуынша, оған көп жағдайда техникаларын жолға сайлап шықпаған көлік жүргізушілері кінәлі. Әлде де сол мына жол пайдаланатын жүргізушілердің тәртіпсіздігі байқалынады, дөңгелектері нашар болады, сосын қысқа жарамайтын жанармаймен шығады. Қазіргі жанармайын қыста енді 20-30 градусқа шыдайтындай болу керек қой. Олар енді жазда жететін жанармаймен шығып қатырып алып, сол себептен тұрып қалатын жағдайлар болады. Ол енді көбісі мына оңтүстікте жүрген жүргізушілер, Турциядан келе тұрғандар, Қырғызстаннан келе тұрғандар, біздің табиғатты бұрын солдан көрмеген, білмейді, өздерінің елдерінде көріп, солай келіп қалып, сөйтіп жаңа бір қиындық туғызады.
Қыс басталғалы өңірімізде халықаралық және республикалық маңызы бар жолдар жабылмаған. Оған әзір негіз жоқ дейді Қазавтожол акционерлік қоғам облыстық филиалының директоры Бағлан Баймағанбетов. Ал былтыр барлығы 800 сағатқа жолдар жабылыпты. Өле алмаған кезімізде бізді жол жабамыз. Көрінбейтін кездерде тұман болып, боран болып, көлікті жолда қалып қоймасын, адамдар қиыншылық көрмесін деп жабатын кездеріміз болады. Мен қайыр жапқан жоқпыз. Бірақ енді қыс алдымызда, енді бұндай жағдайлар болғанда алдын ала ескертіп, хабарлама беріп, жабуға тура келетін кездерді жабамыз. Ол өзіміздің енді ережемізге кіретін жағдай, ешқандай оны налдайды, енді кесінші талқылауға болмайды. Әсел Салимова, Алексей Оразов, Тәулік. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ата-аналар комитетінің міндеті ақша жинау емес, бала тәрбиелеу ісінде мектепке көмектесу. Бұл туралы бүгін қалалық білім бөлімінің басшысы Ләззат Оразбаева мәлімдеді. Қаланың бас ұстазы бұл құрылымның қажеті шамалы екенін де атап өтті. Өйткені мектепте ақша жинау дәстүріне бірден бір себепші де ата-аналар комитеті. Жаңа оқу жылының басталғанына 4 ай осы уақыттың ішінде кейбір білім мекемелерінде ақша жинау науқаны қызған. Мектеп табаттандырып, жиһаз алып беруге болады. Алайда ол үшін барлық 27 ата-ананың ақша тапсыруы шарт емес. Қалалық білім бөлімінің басшысы Ләззат Оразбаеваның айтуынша, демеуші бір адам бола алады. Өйткені ата-аналар комитетінің ақша жинап мектепке зат алып беру идеясының кесірі әуелі ұстазға тиеді. Мен енді өзім 27 жылдан бері педагог болып келе жатырым. Қатты қажеттілікті де мен көп көрмейм ата-аналардың. Себебі енді олар қажет жаңағы ашық сабақтар өткізген кезде, бір шаралар өткізген кезде, басқа да бір мәселелерге байланысты. Ал енді мектептің бір бүтін бүтеп жыртығын жамау үшін мықты ата-аналар комитеті қажет деп мен ойламаймын. Ата-аналар комитеті неге керек? Ата-аналар комитеті ол жаңағы ақша жинау, қаражат жинау үшін қажет емес. Ол бақылау үшін керек, мысалы. Ол мектепте тек қана жаңағы ремонт немесе ағымдағы жөндеу немесе басқа нәрсе емес қой. Басқа шаралар өтеді. Мектептерде оқушылардан ақша жинау мәселесі жиі ел аузында. Әсіресе ата-аналар тарапынан қарсы пікірлер көбірек кездеседі. Ақша жинау дерегі тіркелсе, ең алдымен мұғалім жұмыстан қуылады. Қаланың бас ұстазы ата-аналар комитетіне қатты қажеттілікті көріп тұрған жоқпын деді. Олар мектептің жыртығын жөндеуге емес, ашық сабақ өткізген кезде қажет болуы мүмкін. Бір ата-ана бір кластың көтерет, мына мектепке, мысалы, мына класқа тақта алып беру керек. Парта алып беру керек деп. Сосын ол ата-аналардың 25 ата-ана отырады да, оның 5-і жаңа қолдайды, қалған 20-сы үндемей қолдайды, бірақ іштен наразы, бұл өте дұрыс емес. Егер де ата-ана ол класқа тақта, парта алып бергісі келетін болса, оған ешкім де қарсы емес. Кеше біздің министріміз де солай айтты. Бірақ ол ата-ана өз алып беру керек. Өз қаражатынан, егер ондай мүмкіндігі болатын болса. Ал енді артына бүткіл 20 ата-ананы ертіп алып, сосын ол ата-ана үнсіз анонимно соцсетьке жазған, ол дұрыс емес. Сондықтан да білім және ғылым министрінің жаңағы ақша жинамау жөнінде, жалпы қандай нәрсе болса да жинамау жөнінде приказы бар, бұйрығы бар, облыс білім басқармасының бұйрығы бар, қалалық білім басқармасының бұйрығы бар, ол жаңағы приказ орындалу керек. Қалада балабақша кезегінде 27 мың бала тұр. 52 мемлекеттік балабақша, 56 жеке меншік мемлекеттік және 21 шағын орталық бар. Балабақша тапшылығы жеке меншік сектор арқылы да шешіледі. Мәселен, кез келген тұлға балабақша аша алады, тек заң талаптарына сай болса ғана. Санитарлық нормаға сәйкес медициналық кабинетпен жабдықталуы тиіс. Ал көп қабатты үйлердің астынан мектепке дейінгі ұйым ашу қауіпті. 27 мың баланың қазіргі таңда 3 пен 6 жас аралығын енді күнделікті ол қосылып отырады, ол туған күндеріне байланысты нететін болса, в среднем бір жылда 9 мың баланы біз қамтамасыз, 9 мың 10 мың баланы қамтамасыз етуіміз керек. Бұл жөнінде де үлкен жаңағы жолдама беру тәртібі кезінде үлкен сөздер қозғалады, соцсеттерден өздеріңіз көресіздер. Негізінен балабақшаларды бірінші қабаттардан жеке пәтерлерден ашқан, енді педагог ретінде әрине қатты қолдамаймын өз жеке пікірім. Бірақ енді ол оның барлығы санитарлық техникалық талапқа сай болатын болса, қазіргі кезде ол керек. Ақтөбеде қазір 73 мектеп бар, оның 8-і гимназия, 3-і мектеп лицейі. 64194 оқушы білім алады. Келер жылы 6 мектептің құрылысы басталмақ. Қазір бауырластар 2 шағын ауданы, Болашақ пен Батыс 2 аудандарында жалпы білім беру мекемелері салынып жатыр. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік.
өңірдегі барлық білім мекемелерінде қызметкерлердің аты жөні жазылған тізім пайда болады. Бүгін алғаш рет тізім номер 21-ші орта мектеп гимназияда ілінді. Облыстық білім басқармасының басшысы Сәуле Өмірбекованың айтуынша, бұл ақпарат ата-аналар үшін пайдалы. Білім саласындағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу үшін тағы бір дүние ойлап табылды. Бүгіннен бастап облыстағы барлық білім ордаларында қызметкерлердің тізімі іліне бастады. Мектептер мен колледждерде тізімнің бар жоғын тексеруді облыстық білім басқармасының басшысы Сәуле Өмірбекова өз мойнына алған. Бүгін ол номері 21-ші орта мектеп гимназияға барды. Тізімде мектеп басшылығынан бастап қарапайым қызметкерлердің аты жөні жазылған. Себебі Қазақстанда тек қана Ақтөбе облысында емес, бөтен облыстарда да мынадай фактілер анықталған. Білім мекемелерінде жұмыс істемейтін адамдар жалақы алған. Сондықтан осындай фактілер болмау үшін, оның алдын алу үшін және мына біздің ата-аналарымыз мектепке, бөтен білім ұйымдарына келген адамдардың біздерге сенімшілікпен қарау үшін біздер осындай жұмысшылардың спискілерін көрінді жерде іліп қойдық. Номері 21-ші орта мектеп гимназияда 147 қызметкер бар, оның 107-сі педагог. Қазір білім ордасына сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бойынша түрлі шаралар өткізіледі. Арнайы арыз шағым жәшіктері қойылып, сенім телефоны жұмыс жасайды. Мектепте сенім телефоны жұмыс жасайды. Бұл сенім телефонына ата-аналар да, мектеп оқушылары да өздерінің түрлі көкейкесті мәселелері туралы жаңағы сұрақтар тастай алады, сенім жәшігі жұмыс жасайды. Оған тиесілі сұрақ кімге тиесілі болып түсіп тұр, сол адамдар уақытылы жауабын беріп отырады. Және мектеп қызметкерлерінің тізімінің барлық адамға көрнекі жерге ілінуі деген нәрсені мен құптаймын. Сәуле Өмірбекова алдағы жаңа жыл мерекесіне орай мектептерде оқушыларға сыйлық жасау мәселесіне де тоқталып өтті. Баласына сыйлық жасау, жасамау әр ата-ананың өз қалауы. Әрбір мектепте әрбір ата-ана өзінің баласына бір ерекше сыйлық келеді, бірақ егер ата-ана өз тарапынан мына сыйлықты алмаймын десе, не болмаса мына мектептен тыс жерде ұйымдастырып атқан шараға бармаймын десе, ол әрбір ата-ана өзінің жеке шешімі. Облыстағы 416 білім мекемесінде қызметкерлердің тізімі ілінеді. Аудандарда облыстық білім басқармасынан жіберілген арнайы мамандар тексеретін болады. Әсел Салимова, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгінгі күннің басты жаңалықтар мазмұны осындай. Назарларыңызға рахмет. Ертең эфирде көріскенше аман сау болыңыздар.